Құрбан айт. Құрбан айт мұсылмандардың ең қасиетті мерекесі. Ол ораза айттан кейін 70 күннен басталып 3 күнге созылады. Бұл күндер ұлы Меккеге қажылықпен аяқталады. Айт күндері Аллахқа арнап құрбандық шалады, мал сояды. Бұл мұсылмандардың негізгі міндеттері. Әрбір мұсылман Аллах разылығы үшін мүмкіндігі болса құрбан шалады, мал сояды. Аллахтың бұйыруы бойынша бірінші құрбандық Ибрахим пайғамбардың сүйікті баласы Исмайыл болуы керек болды. Не әкесі, не баласы қарсы болған жоқ. Аллах әкесі мен баласының өзіне берілгендігіне көз жеткізіп, оларды құрбандыққа шалған жұмақтан аспан түстес көк қошқарды түсіріп, оларды мейірімін түсірді. Содан бері дәстүр жалғасын табуда. Оны орындау әрбір мұсылманның міндеті. Құрбандыққа ешкі, қой, сиыр және түйе малын шалады. Басқа жануарлар қолданылмайды. Ауру, соқыр мал құрбандыққа шалынбайды. Мұсылмандар үшін құрбандық айттың бірінші күні маңызды болып саналады. Бұл күні мешіттерде айт намазы оқылады. Айттың осы бірінші күнінде адамдар бір-бірін құттықтап, бір-бірінің үйінен дастарханнан дәм татады. Бұл күні әр мұсылманның үйінде дастархан жайылады. Құрбан айтта бауырсақ, шелпек пісіру, дастархан мәзірін дайындау үшін жұмыстан сұрану керек еді. Құрбан айт күні ертерек тұрып, ғұсыл алып, таза киім киіп, хош иісті әтір сеуіп, көшеде жолыққан адамға ашық жүзбен қарау. Құрбандық етімен ауыз ашу үшін намаздан алдын ештеңе жемей, намазға бара жатқанда тәкбір айту. Қасіретті Мұхаммед пайғамбарымыздың сүннеті. Аллах тағала әмірі мен пайғамбарлар сүннетін орындау жаратушы иеміздің ризашылығына жақындатып, ақыретте сый-сияпатына кеңелтеді. Сондықтан да айтқан ниеттеніп, дайындалушы немесе ынта-ықыласымен құрбандық шалушының тәңірі мейіріміне бөленіп, о дүниеде жүзі жарық, мол сауапқа ие болары сөзсіз. Қажылыққа барған тәуап етушілер мен оған себепті жағдаймен бара алмағандықтар айт күндері ортақ ғибадат құрбандық шалу. Бұл айтулы мерекенің ең маңызды амалы. Құрбандық пен құрбан айт күндерінде ғибадат ниетімен шалынатын малды айтады. Сондықтан бұл құрбандық шалу мерекесі, яғни құрбан айт деп аталады. Қасиетті Құран кәрім мен ислам тарихи бойынша бұл мереке мен оның шежіресі сонау адамзаттың атасы Адам ата және дәстүрлі діндердің түп атасы Ибрахим мен оның ұлы Исмайыл пайғамбарлармен тығыз байланысты. Құрбан айт күндері шариғат бойынша нисап мөлшеріндегі, яғни 85 грамм алтынға тең ақшасы бар, бас бостандығы, ақыл-есі бүтін, жол сапарда емес, мұсылманға кем-кетіксіз бір жастағы қойды немесе бір адамнан 7 адамға дейін ниеттерін біріктіріп 2 жастағы сиыр немесе 5 жастағы түйені құрбандыққа шалу қажет. Құрбандықтың уәжіпті қасиеті Құранда Раббың үшін оқы, құрбандық шал деп бұйырылған. Ал әз пайғамбарымыз кімде-кім мүмкіндігі бола тұра құрбандық шалмаса, біздің намаз оқитын жерімізге жақындамасын делінген. Және де құрбандық шалу үшін тек қана ешкі, сиыр,